Бүгінгі күннің батыры Темір ауданы Шұбарқұдық ауылының тұрғыны Медет Қалмұқановқа осындай анықтама беруге болады. Өткен сенбінің таңында жаңа құрылыс көшесіндегі үйлердің бірі өртеніп кетті. Мұны алғаш байқаған ауыл тұрғыны Медет терезені сындырып үйге кірді. Ұйықтап жатқан жеті бірдей адамды өрттен аман алып қалу үшін жанталас әрекет жасаған. Сөйтіп бірер минуттың ішінде бүтін бір отбасын құтқарды. Бұл өрт сөндірушілер келгенше болған оқиға. Жалпы аумағы 100 шаршы метрді құраған өрт бір сағатта сөндірілген. Қазіргі уақытта оқиға себебі анықталып жатыр. Ал Медет Қалмұқановтың көзсіз ерлігі марапатқа әбден лайық. Облыс департаменті мен төтенше жағдайлар комитетіне Медет Қалмұхановтың батырлық әрекеті үшін ведомстволық наградамен марапаттау туралы ұсыныс хат жіберілді.